Көке ғана, сен балаңды ақ сүтіңмен емізіп, бесік тербете ән шырқадың ба? Сен балаңа аналық махаббатыңды бере алдың ба? Армысыз көрермен, бүгін бауыр еті баласын тастап кететін аналар жайлы айтпақ. Біз сыралғының тікелей байланыс нөмірі 4757, ал қала коды 872-82. Бүгінгі тақырымыз көке ғана деп аталады, бізге хабарласыңыздар. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Журналист, өлкетанушы Қараша Қараманұлы және ұстаз Азиғат Бекжанқызы, студиямызға қош келдіңіздер. Енді жасыратыны жоқ, я өз баласын тастап кете беретін көке каналар бұрында болды, я бірақ аз десе де, олар елімізде соңғы жылдары көбейіп кетті. Тіпті тастанды балалардың өліктері табылғандығы жайлы бұқаралық ақпарат құралдарынан толассыз көрсетіліп те жатыр, өзіміз естіп те жүрміз, я. Расымен де баланың не кінәсі бар? Жалпы неліктен осы балажан халқымызда жаңа туған сәбилерді тастап кету көбейіп кетті, аға, өзіңіз бастасаңыз. Бүгінгі көтеріліп отырған тақырып, сөз еткелі отырған әңгіме арасында да көптің көкейінде жүрген келелі бір мәселе. Бұл енді айналып келгенде адамгершілік мәселесіне, біздің ұлтымыздың қадір қасиетіне, ұлтымыздың болмысын арналған. Біз ағырпақтың өкілдісі де болады. Осыдан 40-50 жыл бұрын жас едік, одан орта буынға іліктік, мінекей аға буынның дәрежесін жетіп, біз реті келсе осы ұлтымыздың, халқымыздың, әсіре жастардың жақсы болғанын қалаймыз. Жақсылық, тәрбие, өнегелік отбасынан басталады. Біз бала кезімізде соғыстан кейін ұрпақпыз, жарысқан әбір ашып айтқаннан кейін дейін. Біздің кезімізде бұндай әңгіме сирек болатын. Сирек естетінбіз. Бірең сараң. Бірең сараң. Біреуде біреудесе болады. Бәлкен біз сол 19-шы ғасырдағы, 20-шы ғасырдың басындағы көшпелі халқымыздың ғасырлар бойғы тәрбиесін соңғы жұрнағын көріп қалдық па, сарқыныштық па білмеймін. Сонда тек елдің ішінде бірлі жарым ғана ажырасты дегенді, ел зайыптарының арасындағы ажырасыпты дегенді. Оның өзінде де аз болды ғой, е? Аз болды, оның бір үлкен мінеретінде айтылатын. Ол ұшқандай, ол жерде шіркінай Пәленбайдың келіні кетті емес, ел зайыпты бәлкен деп өздері үлкендер жорамалдап отыратын. Бәлкен кіне кімнен екен, бала көтермеді ғой, басқадай болды ғой деп. Белгілі бір себеппен ғой. Себептерін айтатын болмаса, үліуде біреу еді. Ал енді жаңағыдай жастардың көке ғана болуы, дүние келген сәбиді тастап кетуі, бұлай шыққанда, ол біз есейгенге дейін, біз есіткенде жоқпыз. Көзіміз көргенде жоқпыз. Өйткені біз, мен өз басым, Қазал деген, Қызылорда облысында Қазал деген станция, үлкен тораптық станция, қалың елдің ортасы, мен сонда өстім. Ал енді мына уақыт өте келе, осы мына біз 21-ші ғасырдың алғашқы 20 жылдында тұрмыз, аяқтағалы тұрмыз. Кейінгі 30 жыл десе болады, тіпті 40 жыл десе болады. Осы бір адамның көңіліне жақпайтын нәрселер, дүниелер көбейіп кетті. Ұлтымызға да, ұлттың арына намысына дақ түсіретін, қазақ деген халықтың бір кемшілігі саналатындай, соған осы бір жаман бір әдет шықты. Неден шықты бұл? Біз шыны керек кейде салдарына, кезілген дүниенің, мәселен қоғамдық құбылыстардың салдарына жүгіреміз де, осы тұрғанда айтамыз, ой, Пәленбай, неге тастап кетті ол туған баласын? Торғай кеш, торғайда баласын қорғамай ма, бұршақ жабығанда деп айтамыз. Бірақ оның жағдайына терең үңіле бермейміз. Енді мен осы арада ойлайым, бәлкен қоғамның, қоғамдық жүйем екен, әлде біздің үлкендердің кінәсі ме? Үлкендердің кінәсі дейін десек, біз кейінгі жасқа бірде бір рет жаман бұл деп айтқан емес біз. Аға, енді бәлкім тәрбиенің жаңа осалдығы шығар? Осалдығы, ол бұлай болып отыр. Мен осы жақында ғана республикалық газеттердің қол үзбейін, мәселен, ана тілі қазақ әдебі, мына жасалашты да сүйіп оқиым. Сонда мына Тасмағымбет Омарұлы деген ақсақал, 82 жаста Алматының жанында Кастек деген ауылда тұрады. Сол кісі ашық әңгіме тақырыбына
көрдімшілер азайып, жүзікшілер жойылсын, қариялар биліктен не талап етеді деген мақаласы кәдімге шықты, ойланатын дүние. Осында бұл кісі айтады, тағы да 20-дай адам әр облыстан, Маңғыстау бар, Тараз қаласы бар, Алматының төңірегі бар, басқа жерден президенттік аппаратқа хат жазған едім. Алаңдап отыр ғой, мыналар не болды? Тағы бір Көкөгананың төңірегіндегі тағы бір өрбітін дүние, бізде ажырасу көп. Ажырасу осыған өз бір-біріне себепші ғой енді. Бір-бірімен байланысты отыр. Сонда біз көршілес елдерден өзбек халқынан, біздің түркмен, тәжік халқынан болсын, қырғыздардан болсын, біз озып кетіппіз. Ойбай, біз озсақ жақсы қылмыспен неге озбаймыз біз? Біз жамандық ізбен озып отырмыз ғой. Аға, енді аға, рахмет. Енді біздің студиямызға жасана келіп отыр. Осы кісінің пікірін білейікші, Азиғат. Жалпы, көкек аналар қазіргі таңда көбейіп кетті, иә? Оның себебі не деп ойлайсыз? Енді бір жастардың несінен сөйлесеңіз. Мысалы, неге біз бірден жаңағы баласын тастап кеткен көкек ана деп ананы жамандауға кірсеміз? Мүмкін ол жерде ер азаматтың да кінәсі бар шығар. Мүмкін ол жерде жаңағыдай ата-ананың, сол үйдің, сол тастап кеткен баланың ата-апасының да кінәсі бар шығар. Неге біз жан жақты қарастырмаймыз осыны? Ал сәлеметсіздер ме, Жадыра ханым, және аға. Енді бұл тақырып өте күрделі екені айтып жатыр. Жалпы енді қазіргі таңда әр бір осы қаланы алсаңыз да, сәбилер үйінің көпшілігін байқаудамыз. Яғни бұған мынандай себептер деп ойлаймын. Енді бұл менің өзімнің пікірім, жеке тұлға ретінде. Жалпы қазіргі жастардың шалыс басуында жастықпен, яғни артын ойламай, бағамдамай шалыс басуында деп ойлаймын. Және де екіншіден, осы нәзік жандылар шарананы көтерген кезде, яғни мүгедек болып дүниеге келіп жатады. Яғни осы нәзік жандылар қалай бұл баланы өсіремін, жеткіземін деген тұрғыда балаларын тастап кетуге мәжбүр болып жатады. Және де үшіншіден бұл отбасының толыққанды болмағандығынан, яғни әкелерінің болмағандығынан, бала кішкентайынан бастап көріп өседі. Яғни ол баланың толыққанды отбасыда өмір сүргенін қалап, яғни өзінің бойында бір айтады ғой, психикалық тұрғыдан бір кедергі алмас үшін, яғни проблема, ахуал алмас үшін баланы уайымдап, аналар осындай жағдайға әкеп соқтыр жатады. Енді, аға, жалпы айталамыз ба, барлық баласын тастап кеткен аналарда біз бір психикалық жаңаға ауытқушылық бар деп? Жоқ, олай деп кесіп айтуға өте қиын. Жаңа қарындасым айтқандай, бұның бір әнтектік жері бар. Мәселен ке, мұнан қараңыз, бізде, мұна біздің дәстүрлі дінімізде, ата-ананың тәрбиесінде, мұна өз келатқан үйдегі ұл мен қыз қой, қызға ата-бабамыз не дейді, қызға қырғы үйден түйі деді қой. Біз соны біріншіден ұмытып алдық, ұмытып кеттік. Әркім қазір қалай, мәселен, баяғыда үлкендер жағы, көршісінің болса, ағайының қызы болса, бір артықлығын көрсе, ей, шашыңды неге желбіретесің, дұрыстап кейінбейсің ба, орысы неге күлесің деген сияқты, неге мезгілсіз жүрсің деп айтпыстайтын. Қазір оны айталмайды, өйткені оны айтса, қыздарымыз қазіңдей сөзге келу мүмкін, сіздің жұмысыңыз бар, өнің жөзін жөнде деп көрдіңіз ба? Одан кейін оның ата-анасында неге араласасың менің отбасыма? Неге осы арадағының өзі біздің бір үлкенің сөзін тыңдау, кіші оның құлағына құйу деген дәстүр кішкене ығыс қалды да, ол бір жағы. Екінші жағдай, мұнан қараңыздар, бізде мектеп қабырғасында болсын, қазір балдар 10 сынып, 11 сынып отыр қой, 17-18-ге дейін келіп жатыр. Бұл енді өзі жағы медициналық не бойынша, дым бойынша өзі 13-ден бастап балиғаттық жасқа толады ғой. Біз атанына көбіне көп жағы балдардың құлағына құйып отыруымыз керек қой. Мәселен ке, бұлай, мұна бізде неке деген бар. Бұл өте керемет ұғым. Ақ неке дейді. Ақ некелі ерлі зайыптылар дейді. Біз балдардың құлағына құймаймыз, балдар 14-15-ке албырт қойылар. Одан кейінде сүйінт кезінде албырт. Оның мәнісіне бармайды да, танысы жүріп, от басқандай болады да, біз осы құлағын құйсақ, достасу керек,
Әрине, студент жастар достасу керек, сыйласу керек. Сөйлесу керек, әрине. Ана жердегі дүниені өте біз айтуымыз керек. Бұл жағы көбілік болады онда, отқа түскендей. Біз айтуымыз керек, айналайын, бұл үлкен жауап көршілік соңтан аяғын аңдатпасуын керек. Бұл некемен ғана заңды болады, онсыз. Оның бәрі балалық, ұлтқа ұят келеді деген әңгімеміз, құлағының құймағасын, ол ойлайды. Содан кейін ол қалай болады. Албырттықпен бір дүние болса, одан кейін оның қызың әке шешесі оны қиынсынатта жаңағы тосқауыл болады, кедіргі болады, жоққа шығарады. Содан кейін амалсыздан жағдайға баруы мүмкін. Ялмаса ұлдың әке шешесі айтады, ой, ол кімнің қызы? Аға, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, Семей қаласынан тікелей байланысқа қосайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба, Семей қаласынан хабарласып тұр екенсіз. Есіміңіз кім? Я Семей қаласынан хабарласып отырмын, есімім Қарлығаш болады. Бүгін көкек ана жайлы хабар өтіп жатыр екен, соған өзімнің ой пікірімді білдірейін деп едім. Тыңдап отырмыз. Жалпы көбісі айтып жатады ғой, осы көкек аналар деп барлығына кінәлі, жаңағы өзінің сәбиін тастап кеткен, қалдырып кеткен деген секілді. Меніңше бұна бір жақты қарауға болмайтын секілді, өйткені бұның барлығы түп мәнісі тәрбиеде жатыр. Оның барлығы, мысалы, ата-анасының жылуын, махаббатын сезінбеген қыз, егер де, мысалы, жаңағы кәмелеттік жасқа толмай жатып жүкті болып қалады ғой. Мысалы, бұның барлығы тәрбиеге байланысты. Егер де, мысалы, әкесі қызына жаңағы бар махаббатын аямай, оған ерекше көңіл бөліп, жаңағы ұлтанасы ретінде ерекше тәрбие берсе, бұндай жайттар орын алмас еді деп ойлаймын. Сондықтан бұл жерде бір жақты қарамау керек. Анасы да, әкесі де осы қыз бала болсын, ұл бала болсын тәрбиеге жауапты. Бұны жаңағы бір жақты ғана шешімен, бір жақты ғана көз қараспен қараған дұрыс деп мен ойламаймын. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Көрерменге қосқа бола ма? Иә, әрине. Бұл көрерменнің негізі айтқанын мен өте келісемін. Өйткені қараңыздаршы, айтады ғой, тәрбие тал бесіктен деп манадан бері айтып жатырмыз ғой, бірақ та қазіргі таңда бір сыңар жақтылықпен ғана қыз баланы кінәлайды бұл жерде. Бұл жерде ер азаматтардың да кінәсі бар. Жауапсыз әкелер, жауапсыз жігіттер қазір пайда болып жатыр. Қаншама дейсіз ғой. Қаншама пайда болып жатыр. Яғни қазіргі жігіттердің намыс дегенді ұмытып бара жатыр олар. Өйткені өздерінің осы, мысалға сөйлесіп жүрген қыздарына, егер де өздерінің анасындай, өзінің әпкелеріндей, өзінің қарындастарындай егер қараса, сол кезде ондай мынандай маңызды мәселелер, біздегі осы келеңсіз жайттар болмас еді деп ойлаймын. Және де сонымен қатар біз бағанадан бері айтып жатырмыз, сіздермен осы мәселе төңірегінде статистикамен, осы интернет желілерінен бүгін статистиканы қарадым. Былай дейді бұл жерде, Алматыда бір айда 15 әйел адам өзінің баласын сәбилер үйіне таста кетеді екен. Яғни сонда сәбилер үйінде күні 1-2 бала былай айтқан кезде келіп отырады екен. 15 әйел айына деген енді бұл сұмдықтан көп. Қазақ, мысалға бір жағынан енді бұны былай қара, былай түсіндім мен. Қазір бізде нарықтық заман. Нарық қой қазір, расымен де. Әлеуметтік жағынан қараған кезде бізде әрине кей кезде аналар не үшін ондай жағдайға барды? Ақша жетпейді. Күнделікті әлеуметтік жағдай. Иә, әлеуметтік жағдай деп ойлаймын. Өйткені енді бұны барлығын енді әрине нәзік жандылар, міне айтып жатырсыздар, дұрыс тәрбие бермегендіктен деп. Кейбір аналар баласын асырай алмайды, оларға оны қайда барып жатқызады, мысалға сәбиді, жаңа туған сәбиді. Сол себепті менің ойымша екі жақты да дұрыста бағдарлап қараған дұрыс деп ойлаймын. Енді күніне жаңағы айына 15 деп жатырмыз, бұл әрине сұмдық цифр, иә аға. Жалпы айтыңызшы, осы айтып жатады, өзегін жарып шыққан баласын өз қолдарымен өлтіретін қазіргі ана сымақтардың жаңағы сорақылығының қасында баланы жаңағы алдырту
мәселесі көп қозғалады. Жаңағы бала дүниеге келгеннен бұрын алдыртып тастаса, бұндай жаңағы жетімдер үйінде балалар көбеймес еді деп. Енді әрине бала алдыртудың өзі бір дұрыс емес нәрсе, ол күнә әрине барлығымыз білеміз. Бірақ осындай да пікірлер бар. Бұған қалай қарайсыз? Енді бұл жерде расында отбасының тәрбиесі деп атырмыз, одан мектеп бар, біздің қоғамдық орталар дегенде тәрбиені жан жақты жүргізу керек қой енді, тек атанаға мектепке итере артып қоймай, итере салмай деген соның ғана жауап керек деп сырттап қалса болмайды енді әрине. Жоғарғы оқу орындары бар, бізде колледждер бар деген сияқты. Осы жастық кездегі албырты бір 20 мен 30-тың ортасындағы, 15-тің 30-тың ортасындағы болатын дүние ғой. Одан кейін адам есейгеннен кейін аяғын аңдап-аңдап басады, аңдап-аңдап сөйлейді деген сияқты. Енді мына жерде мына мен ойлаймын, осы біздің халқымыздың саны мына өткен ғасырдың 50 жылынан кейін 60 жылынан көбейіп керек еді ғой. Біз әлі де сол республикамыз бойынша сол 18 миллион, 17 миллион деп тұрмызды, қазағымыздың өзі сол 11-14 миллион деп айтамыз. Сол оның өзінде де мына кейінгі 30 жылдың ішіндегі отандастарымыз есебіне көбейдік. Әрине сыртқа кетіп қалғаны түсінікті ғой, басқа ағайындардың қуғаны ешкім жоқ оларды. Мен осы жерде ойлаймын, біздің отбасылық баланың бірінші аналардың бала тууы азайды. Одан кейін жаңағы өзіңіз айтып отқандай жаңағы бала құрсағынан алып тастау, былайша жаңағы аборт дейміз ғой енді. Осының бәрі айналып келгенде ол халық санының, бала санының азаюына әкеліп отырған жоқ па? Ал енді жаңағыдай жаңағы жас қыздарымыз әлі тұрмысқа шықпай жаңағыдай неге тап болған, қиындыққа тап болған, оның ертең бала көтеруі мүмкін бе, мүмкін емес пе? Иә, тағы да оны көрдіңіз бе? Бұл жердің екі үлкен қатері болып отыр. Сондықтан неғұрлым біздің мемлекет енді сәби дүниеге келген сәбиге көмектесуге қолын созып отыр ғой енді. Қарындасым айтады, бәлкім оны асырай алмағасын өткізу. Оны егер еңбекке қабілетті болса, ол өзінің бауырына шыққан балаға барын салмаймыз. Мемлекетімізде қазір соның қағаздарын өткізсе бір жылға дейін әдептәуір көмек беріп отыр ғой. Біз оның қиындығын ойлай берсек, онда біз қалай болғанымыз оны. Бәрібір де қандай жағдайы болмасын, әлеуметтік жаңағы тұрмысы төмен болса да бауыр еті баласын қалай тастап кетеді ана деген. Осы сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін жалғастырамыз. Бүгінде туған баласынан безген көкек аналардың саны артқаны өкінішті. Балалық шақтың бақытын емес, өмірдің кермек дәмін тартып отырған қаншама бала бар. Дегенмен, сәбилер үйі тәрбиеленушілерінің тағдыры әрқилы. Бірінің отбасы толыққанды болмағандықтан осындай қадамға барады. Енді бірі шаранасының өмірге мүгедек болып келгенін көріп, оны бағып қағуға шамасы келмейтінін айтып бас тартады. Немесе жастықтың әсерінен шалыс қадам басып, ақыр аяғы бауыр еті баласын қалдырып жатады. Десе де, мұндай жағдайда тек қана қыз-келіншектерді кінәлай берген дұрыс па? Бұл тек қана әйел затының қателігі деу қиын. Себебі жанында демеу болар, жауапкершілікті мойнымен көтерер азаматы болмағасын осындай теріс әрекетке барып жатады. Психолог мамандардың айтуынша, мұндай жағдайда аналар күйзелісте жүріп, балаларын қабылдай алмай ағаттық шешім қабылдайды. Қазақ ертеден жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған. Алайда қазіргі қоғам бұл сөздің қадірін аңғармайтындай. Ардақ тағайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз көкек ана деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Енді аға, сюжетті көрдік, жалпы қыз балаларды ғана кінәлай бермей, жан жағынан қарастырсақ деген әрине. Бүгінгі таңда осы біздің экранның арғы жағында отырған көрермендерге қандай да бір ой салу мақсатында, осындай баласын тастап кеткен безбүйрек аналарға жаңағы кішкене болса да бір кеңес айту мақсатында жасап отырған жайымыз бар. Енді айтыңызшы, жалпы қазір мүмкін осы бір көкек аналардың пайда болуына жаңағы ер азаматтарымыздың да бір жаңағы қатесі, ықпалыма қалай ойлайсыз? Ол өзі мен жаңағы сюжетті де көріп отырмын, әңгіменің желісіне ден қойып отырмын. Расында мына
біз өзі түркі халқы ғой, енді түркі халқы соның ортасында ішіндегі өте бала жанды халық біздің қазақ халқы. Әрине. Мен өзімді немере сүйіп отырмын. Төңірегімдегілерді де білемін. Бас құлықпен біздің халықтың бала жандылығын салыстыруға болмайды. Әлге дейін біздің үлкендеріміз ұлы мен келіні немересімен отыр. Бас құлықтың өкілдері олай емес, олай баласын өсіргеннен кейін жөніне жібереді, немересі ара-тара келеді. Де олар өзінің ғана қарахан басын алып, біздің қазақ қашан көзі жұмылғанға дейін өзім қазақша айтқанда, бұлай шыққанда немересін бағып өтеді, сосын қазақтың сөзі қалған немере не береді, етінші сүйегін береді деген сияқты ғой. Соған да шыдап отырмыз ғой енді. Сондай болған сүйіспеншіліктің ортасында мінекей мынандай бір көлеңкелі жағдай туып отыр. Жаңағы жадыра қарындас, дұрыс айтасың, біз қарындастарымызды, қыздарымыздың бәрін тек қана соларға қарай үй жаға берсек орынсыз болады. Бұл жерде ұлдың да орын, біздің інілеріміз, балдарымыздың да үлкен қателігі бар. Бұл қателікті ең біріншіден айтатын сол баланың әкесі, ұстаздары, жанындағы үлкен ағалары баланың құлағына құйып керек. Ол ертең бірге оқып жүріп танысқан қызда сенің қарындасың сияқты, аялауың керек анаң сияқты. Ал кейде бір өзіміз де жас болдық қой, жастардың ортасында бір сондай әңгімелер болады. Ой, анау жігіт мақты, қызды тұйғын сияқты қағып кетті, қырал сияқты қағып кетті. Сондай сәнге айналды ғой? Сәнге, ол сәндік емес. Өйткені оның артында тағдыр тұр. Адамның тағдырымен ойнауға болмайды. Адам, біз жер бетіне бірақ рет келеміз, Қасым ағамыз айтқандай, Қасым ақын айтқандай. Біз мейманбыз. Біз аяғымызды басып, ертең мына тал бесіктен жер бесікке дейінгі дүниеміздің бәрі өнегелі болу керек. Аға. Осыны біз құймасақ, ол бала селтең-селтең, ертең ол мақтаншысып, ана ауылдың, ана қызыменен қатерімен жолдас болдым, мына ауылдың бағиласымен жолдас болдым дейді. Олай болмау керек қой ол. Дұрыс айтасыз, аға. Кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Өз ой пікірімен бөлісемін дейді. Тыңдап отырмыз, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Мен өзімнің ой пікірімді білдірейін деп едім. Тыңдап отырмыз. Мына жақта айтып жатыр ғой жаңағы көкек аналар туралы. Менің ойымша жаңағы бұл жерде еркектің жауапкершілігі, жалпы болмаса әйелдің күнәсі, еркектің күнәсі деп бөлінбейді. Екеуінде жаңағыдай күнә бірдей, себебі бұл жақта жауапкершіліктен қашу деп ойлаймын. Жауапкершілікті мойындарына алғысы келмейді не әйел, не еркек екеуі де. Сондықтан бала осындай бір қиын тағдырға тап болады деп ойлаймын. Яғни өздерінің қара бастарын жаңағы. Иә, оның үстіне қазір жаңағы айтып жатады ғой, негізі бірінші ойлану керек, содан кейін барып іс-әрекет ету керек. Бұл жақта керісінше жасап тұр да, бірінші іс-әрекет жасап болғаннан кейін ғана ойланады адамдар. Рахмет сізге. Пікір қосып жатқаныңызға алғыс білдіреміз. Расымен де, енді аға айтып жатырмыз ғой, ер азамат пен жаңағы қыз бала кінәлі деп. Ал олардың ата-анасы бар емес пе? Әрине. Олар қайда қарап отыр, мысал? Мен жоғарғы сөзімді айтып өттім ғой, ақсақалдың мақаласына қатысты. Сонда ол кісі өзінің бір мынандай бір пікірін білдіреді. Енді ажырасу сөзінің төңірегінде ғой, енді бұл да соған алып келіп отыр ғой. Мына жағы үйленгеннен кейін, мәселен, отбасында бір кішкентай кикілжің болса, жағы келіндері, мәселен, өзінің тәжірибесіне айтып, баласын алады да төркініне кетіп қалған дейді. Сонда сөйтсе, жағы құдағиы, қыздың шешесі, ол да жалғыз басты өскен ады екен да, сонда келген қызын жағы қазақтар қалай дейді, ішіміз сыйған бала сыртыма сияды дейді де, бұның байыбына бармай қой, ұят болады, ертең құдандалы болдық, кішкентай бір ұрыс керістен осындайға бармайық деудің орнына қой деп құшағын жайып қарсы алып, ештеңке жоқ. Осы жерде тұрасыңдар, осы жерде тұрасыңдар, мен балаңды қараймын, ештеңкем жоқ, сен жұмысыңыз істеп, міне осындайдан өзі кіріндеп бастала береді. Ал енді жаңағы әрине екі жақтың кемшілік бар ғой, біздің өзі заңның өзі. Мен өзі заңгер емеспін, бірақ байқағаным, ақсақалдың айтысына қарағанда, неке туралы заңда бұл өзі әйел халқына дегенше, әйел жолдастарға көп басымдық беріліп қойған. Бұл өзі кеңестік замандағы бір солақай саясаттың әлге дейін салдары. Өзіміз білеміз, Бейімбет ағамыздың Раушан коммунисі бар ғой, білесіздер ғой бәріміз. Білеміз. Раушан
деген ол қатардағы ғана ауылдағы жағы әйелдің бірі үй шаруасындағы. Енді соны бұлайынсықанда коммунист қылу керек, белсенді қылу керек, ауыл совет қылу керек. Көрдіңіз ба? Оның білімі бар ма, оның қабілеті бар ма? Қолдан біз, қолдан қолпаштадықты, сонан кейін барлық жағдайды заңды соларға беріп қойдықты, байбына бармай, одан кейін тіпті бұның сорақылығы сондай, кейін тіпті біздің әпкелеріміз, апаларымыз ерлердің мамандығын ала бастады. Трактор, комбайн жүргізе бастады. Бұл қазақтың табиғатына жараса ма? Бұл әйел деген үйдің шаруасы, бала тәрбиесі, ер адамның жұмысына несі бар енді мәселен кей? Міне көрдіңіз ба, осындай бір қойыртпақтар болып кетті де, содан кейін біз кішкене біраз нәрседен көз жасып қалдық. Осы екі ортада жаңағыдай келеңсіз дүниелер судың бетіне шыққан сияқты қалқып шыға кетті. Ол көмек кеткесін біз ие бола алмай қалып отырмыз осы сықында. Енді Азиғаттан сұрайықшы, жалпы Азиғат, жалпы қыз баланы тәрбиелеу деген ұлтты тәрбиелеумен бірдей деп айтып жатады. Демек осы көкек аналардың пайда болуы қыз балалардың жаңағы тәрбиесінің осалдығынан да шығар, иә? Осы сауалға сіз дайындалып отырыңыз. Қымбатты көрермендер, жарнамадан кейін осы сауалдың жаңағы жауабын білетін боласыздар, біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Саумал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді Азиғат, жаңағы сауалға жауап бере кетсеңіз. Қыз баланы жалпы бағана ағамыз айтқандай, қыз баланы 40 үйден тыю деген бар, яғни қыз баланы кішкентай кезінен бастап анасы тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда қазіргі қыздарымыз аналарына өзінің ішкі сырын айта алмайды. Олар далада жүрген, мысалы, құрбыларына айтады. Одан кейін, мысалы, құрбылары арқылы, мысалы, енді расымен ақырын мұғалімдерді естіп жатады. Яғни бұл таңда, мысалы, біздің енді мектеппен, мысалы, тығыз қарым қатынас жасасақ, мысалы, мен мұғалім болғандықтан, бізде, мысалы, мектеп психологтар жұмыс істейді. Қыздар тәрбиесі жөнінде арнайы сағаттар бөлініп отырады. Яғни енді менің ойымша бұл жерде қоғамның, яғни мектептің алатын орны зор. Және де мысалға қараңызшы, сіз мысалға бағын беріп, бізге бір талай нәрсені айтып отырсыз, иә? Бірақ та қазіргі кезде біздің жеңгетайларымыз өзінің рөлін атқармайды деп ойлаймын. Өйткені қараңызшы, жеңгетайларымыз бізде бұрынғы кезде мысалға, иә, жеңгелеріміз барлық дүниені айтып отыратын, иә? Ажа мысалға өзінің қайын сіңлісіне мысалға өстіп айтады, ажарлым, сырғалым деп еркелетіп, сенің қандай мысалға мәселе туындап жүр деп жақындап, ақырын жаймен келіп, әңгімелесіп жүреді. Бірақ қазіргі кезде жеңгелеріміз бір өздерінің қобасын ойлап па, білмеймін, әртүрлі мәселе бар ғой, не болмаса қоғам өзгерді ма әлде. Өзінің
міндеттерін орындамайды. Иә, бұл жерде бір ғана тарапты кінәламайық, өйткені екі жақтан да болуы мүмкін. Иә, әрине енді, бірақ та енді бұл енді менің жеке пікірім енді. Әрине. Бұл жерде содан кейін сонымен қатар енді мен сіздерге өмірлік тәжірибеде болған бір мысалды атып өтейін. Бір танысымның айтуы бойынша, студент кезінде жастықтың кесірінен шалыс басып, аяғы ауыр жүкті болып қалып, одан кейін ол балан, оны, ол құпиясын анасымен бөлседі. Бірақ ол қыз оңтүстік Қазақстан облысының болғандықтан, әрине білесіздер, оңтүстік Қазақстанда бізде дәстүрді қатты ұстайды. Оны әкесіне, яғни әкесіне айтпай жасырын түрде 9 ай үйінде ұстап, одан кейін таныстары арқылы бір жас отбасын табады. Жас отбасы 10 жыл бөбек көтер алмай жүрген екен. Яғни сол кезде өзі сол қыз сәбилер баланы босанғаннан кейін сәбилер үйіне тастамай, көрдіңіздер ме? Ана жас отбасыға табыстап отыр. Мінекей. Сонда ана бір жағынан ойлаймын. Мына қыздарымызды мысалы бойында жалпы адамзат құндылықтар дейміз ғой, адамгершілік қасиеті бар. Не көрдіңіз бе? Баланы көзін мөлдіретіп тастап кеткен жоқ қой ол бөбектер үйіне. Ол апарып жас отбасыға қуаныш сыйлап берді. Көрдіңіздер ме? Ол бір жағдайға жастықтың жалындап тұрған кезінен шалыс басып осындай жағдайға кінәлемес болып отыр. Иә, кінәлемес деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде жауапсыз жігіттің кесірі деп ойлаймын. Әрине, нәзік жандылар біз әрине білесіздер, нәзіктікті жақсы көретін адамдармыз ғой. Сондықтан көп нәрсеге сеніп қаламыз. Сондықтан енді мен бұл жерде ойлаймын, жігіттердің бір жеңіл қарайды. Енді барлығы демей, бес саусақ әр түрлі болса, соны қаншалықты біз түсінеміз, сол сияқты қазіргі жігіттерімізде әр түрлі. Қазіргі таңда жігіттеріміз тек қана махаббаттықпен жақсы көріп, бұрынғы қозы көрпеш пен баян сұлудың сезім жоқ дейсіз ғой арада. Енді қазіргі кезде иә, сондай махаббатты мен көрмеймін кей кезде. Мысалға мен енді әрине қазір енді біраз жаспын, бірақ та енді өзімнің жасымдағы жора жолдастарымды естіп отырсам, мысалға жігіттер де бар арасында, қыздар да бар. Ой, анау ана жерде жұмыс істейді екен. Ананың машинасы бар екен, көлігі бар екен деп материалдық жағдайына қарайды. Иә, мінекей, көрдіңіздер ме? Содан барып, мысалға, екі жастың арасында, мысалға, екі жас жарайды, тұрмыс құрады, мысалға, қыз баласы. Бірақ ең соңында, мысалға, егер екі жастың ортасында махаббат деген ұлы сезім болмаса, онда ол, әрине, осындай мінездер айтып жатқандай жағдайға мәселеге душар боласыз. Енді, аға, қалай ойлайсыз? Жалпы, мүмкін, расымен де әлеуметтік тұрмысы төмен жаңағы аналардың мүмкін балаларын бір жаңағы ойлағандықтан өткізер ме екен? Киімі бүтін, тамағы тоқ болады ол жерде жаңағыдай, иә? Ешқандай алаңсыз өмір сүрсін деген арғы түпкі жаңағы жүрек түбінде бір мейірімділік болатын шығар. Қалай ойлайсыз? Жоқ әлде ол жаңағы тұрмысы төмен болса да балаларынан жаңағыдай безінбеу керек. Иә, менің де жеке пікірім мүмкіндігінше, өйткені ол жағдайға тап болған қыз келіншектердің былай шыққанда бәрібір ағайын туысы бар ғой, жақын жырағаты бар ғой. Бәрібір енді ұят десе де, бірақ анандай жағдайда қол үшін көмектесуге дайын құрбылары, достары да табылады. Сондықтан бұл жерде тар ойлап қысқа кесіп тастамай, неғұрлым өзінің бауырына басқан дұрыс та. Дұрысырақ. Аға, енді қараңызшы, жалпы өзінің бауырына бассын деп айтып отырмыз, иә? Бірақ жаңағы ата-анасының жұрт не дейді, иә? Мен ертең күні үйде отырып бала табатын болсам, жаңағы туыстарымыз, иә, достарымыз, жалпы қоғам не айтар екен деген ойда болады. Бір жағынан ата-анасынан қорыққандық болады. Одан кейін барады да тезірек баладан жаңағы құтылудың жолын іздейді. Мүмкін осындай бір жаңағыдай кішкене. Енді бұл жерде кеңес беру қиын енді, бірақ неғұрлым ол енді ұят деген сөздің өзінде әрқалай ғой, кейде біз ой, ұят болады деймізде жаңағыдай келеңсіз жағдайға барып отырмын. Ол ұят сөз деген не? Ол сөз көп бізде енді, оның бәрінен қорқа берсек, бірақ енді ана болашақ шарана ғой енді, ол болашақ адам ғой.
біз соның жағы өмірге келуі ертен тайтай басып қатар қосылып кетуіне қалай болғанда да соның бір жолдарын іздеу керек сияқты. Дұрыс айтасыз. Ол мемлекетке мүмкін ата-анасы да бір жаңағыдай. Иә, оянар бәлкім мейірімі түсер, бәріміз қатыгез болып кеткен жоқпыз ғой осы тұрғанда. Сондықтан енді жолы мынау, жақ шарты мынау деп қиын, бірақ мейірімділік осыларды әлге дейін жойылмау керек та. Мейірімділік, шапағат, ана балаға деген сүйіспеншілік, сәбиге деген сүйіспеншілік жойылмау керек. Соғыстың кезінде де қиын заманда да асырады ғой осы аналарымыз, балдарын, көшетті балдарын, көп балалы аналарды да бірінің киім, бірі киді, бірінің аяқ киім, екінші аяқ киім киіп, үлкен соқталды азамат болды ғой. Сондықтан әлі де жаман емеспіз ғой, Құдайға шүкір. Бар, ұқсатуымыз керек сияқты. Рахмет аға, иә. Қазір бір бейнесюжетке кезек берейік. Экранға назар аударыңыздар. Кезгерген адам үшін ұрпағы өмірінің мәні мен жалғасы. Ал қазір кейбір жандар өз бақытын байлықтан, мансаптан іздейтін секілді. Соның есебінен елімізде тастанды балалар мен балалар үйінің саны азаймай тұр. Тұрмыс жағдайын тағдыр тауқыметін сылтау етіп, бауыр еті баласынан бас тартады. Осындай қатыгездіктің салдарынан бейгүнә нәресте дүние есігін ашпай жатып өміріндегі алғашқы сынақпен арпалысады. Осындай жайттарға куә болғанда еріксіз қоғамнан иман мен мейірім кеткен бе деген ойға қаласың. Неліктен бүгінде біздің балажан халқымыз мұндай мәселеде енжарлық танытып жүр? Психологтар мен сарапшылар мұның бірнеше себебін айқындап берді. Негізгі себептерінің бірі дәстүрлі құндылықтарымызды 21-ші ғасырдың мәдениетіне, яғни артын ойламастан бос, сауықшыл өмір сүруге шақыратын жүгенсіз және белгілі бір тәртіпсіз мәдениетке ауыстыру. Десек те, бала өмірдің базары деп тегін айтылмаса керек. Ұрпақсыз дүние бос екенін ұмытпағанымыз жөн. Ардақты ағайын, сыралғы тікелей эфирде өтіп жатыр. Бізге хабарласыңыздар, бүгінгі тақырыбымыз көкек ана деп аталады. Енді сюжеттен де көрдік, е, жалпы азиғат айтыңызшы, жалпы осындай келеңсіз дүниелердің, жалпы өзекті мәселелердің болып жатқанына осы жаһанданудың да әсері бар ма? Енді қалай айтсақ болады енді бұл жерде? Әрине бар деп ойлаймын, өйткені қазіргі мысалға таңда қазіргі жастар мысалға барлығына қол жетімді қарайды. Яғни мысалға интернет әлеуметтік желілерді көп қарайды. Мысалға қазір мынандай жалғыз басты аналарға мынандай не бар еді ғой. Мысалға қандай бақытты ана ма? Сондай балаларын, яғни баласы мен ананың тұруына мүмкіндік беретін мемлекеттік мекеме бар. Аналар үйі деген, аналар үйі деген бар, көрдіңіздер ме? Енді ойлаймын, бұның себебі өте бір маңызды деп ойлаймын, өйткені бұл үкімет мысалға шынымен рас қой, мемлекет бізге барлық жағдайды жасап отыр. Бала мен ананы ажатпас үшін мінекей мекеме де салып отыр. Міне жалғыз басты аналарға қазір мемлекет тарапынан 18 жасқа толғанға дейін қаржылай да көмек беріп жатыр, баспана алуға да көмектеседі. Мысалға сәбилер үйінде өздеріңіз білесіздер, иә, 18 жасқа толғанға дейін барлық әлеуметтік жағдайы қамтылған. Енді мен содан көріп ойлаймын, енді ары қарай осындай балалар осындайды қайталанбас үшін ары қарай өзінің өмірін дұрыс жолға қояды деп деген сенімдемін. Және де қараңыздаршы, қазіргі әлеуметтік желілерде мысалы Facebook дейміз, Instagram дейміз, сол жерлерден мысалы әр түрлі оқиғаларды көреміз. Және де сол оқиғаларды жастар қазір салып отырады. Мысалға ұялмайды ондай жазмаға. Ұялмаймыз, әлеуметтік желіні аша қарсақ шынымен көз шалынады. Әр түрлі жаңағы тастанды балаларда көріп жатырмыз, жаңағы өздерінің балаларын, бауыр еті баласын өлтіріп жатқан жаңағыдай ата-аналарды енді сұмдық расымен неше түрлі көреміз аға. Жалпы мүмкін қазіргі кезде осы әлеуметтік желілердің, жалпы интернеттің дамып кеткенінің де бір әсері бар ма? Қалай ойлайсыз? Иә, өте оның да үлкен ықпалы бар. Өйткені енді біздер де ара-тұра ашық қараймыз ғой соның арасында. Бұл өзі біздің кезімізде болмаған, кейін шықты да
соған ұсынған адамдардың өзі де өзі білімді жетпейді ма, әлде танымы түсінігі дұрыс емес пе, жағдай айуандықпен қатысты, жағы зорлық-зомбылыққа қатысты дүниені қажет қанша, бұл не болғанда ақпарат көзі ғой. Онда өнегелі, одан да біз гүл өсіруді, ағаш өсіруді көбірек айтуымыз керек, адам тәрбиесін көбірек айтуымыз керек. Алла жағы өртенген үй, жағы қираған машина, жағы баласын өзінің қолыменен жағы азаптау деген сияқты, ол деген оны қажеті қанша. Өйткені ол ана бір адамға ол қызық болып көрінген мен, екінші адамның ол жүйкесіне әсер етуі мүмкін ғой. Көрдіңіз ба, оның теріс ықпалы болуы мүмкін, таяқтың екі ұшы болады ғой. Сол сияқты бұл жерде де кім біледі, болашақта бұл бір арнаға салына ма, бұған бақылау жасалына ма, бұның төңірегінде де былайша айтқанда мына білімді адамдар, соның хабары бар адамдар осы салаға үйір болып арнаға шығу керек. Біздің білетініміз мәселен жапон халқы, ана аралдың ортасында тұрған, бұлар жаңағы табиғатқа қатысты дүниелер көп түсіріп көп береді екен. Жан жануар, теңіздің көрінісі, ағаштардың, гүлдің қалай өскен, гүлдің қандай, адамды бір жаңағы имандылық құя шақыратын. Ал егер біз жаңағыдай әлеуметтік желіге қорқынышты дүниені оны көрген бала әрине соның ізіменен ертең ойлайды, бұл жеп жеңіл дүние екен, анау жасап жатыр, мен неге жасамаймын деген сияқты. Аға, енді рахмет сізге. Қорытындыласақ хабарымызды. Менің түсінігім бойынша енді бұл енді бәріміз болып, ата-ана болсын, қоғамдық ұйымдар. Мына ойлаңыздаршы ма, 90-шы жылдары қазіргі мына Мейрамбек қазіргі жақсы әншіміз сол Бозторғайды шығарды ғой, енді Алтынбек ағамыздың әні ғой. Соны мен бір кездерде оқып қалдым, сол Мырзатай ағамыздың, Жолдасбек ағамыз ықпалы болған, сол кезде ЦК-да ол кісі кәдімгі үлкен қызметте, лауазымда болды. Ұлтына жанашырлықтан жігіттерге айтса керек, әй мына эфир арқылы халыққа осыны айтайық та, жеткізейік та деп жаңағы Алтынбек бір ақындар сөзін жазған болу керек, мен есімде жоқ. Алтынбек ағамыз замандасымыз жақсы әнін жазып, соны Мейрамбек орындады ғой шырылдап Бозторғайды. Соны кейін айтады, осы әннің ықпалымен көп жастар тәрбиеленді дейді. Сол сияқты біз де жиі жиі осыған келіп отыратын шығармыз бәлкім. Секек деп қайдағы бір билерді көрсете берген, әндерді көрсете берген мағынасыз. Осының төңірегінде де тағы да ойласып, шығармашылық ұйымдарымыздың, интеллигенциямыз бар. Осыны бүйткені ұлттың тәрбиесінен сырт қалмауымыз керек қой. Иә, осындай бағдарламалар арқылы жаңағы халыққа жеткізу керек. Жеткізу керек. Ол бір. Екінші, осы бағдарламаны жетісуда көрген ата-аналар болса, сол көпшілік жерде осы жағын айтып отырса, бізді отырған жерде көбіне көп киген киімін айтады, киген бөрігін айтады, алтын айтады, күмісін айтады. Оның керегі жоқ. Ол алдамшы дүние. Біз тәрбиені айтуымыз керек. Жақсы дүние, кеше көріп едім осылай, осыны айтып отыр деп журналистердің де еңбегін текке шырылдап атқан жоқ. Ұстаздар неге шырылдайды, журналистер неге шырылдайды, жақсы болсын деп ата-аналар шырылдайды. Соны біз бәріміз айтуымыз керек, қоғам болып атсалысуымыз керек. Аға, сырттап қалмауымыз керек. Рахмет аға. Ал енді мен сөзімді қорытындылай келе, жалпы былай қорытындылағым келеді, өмір деген театр. Ал біз адамдар сол өмірде өмір сүріп жатқан әртістеріміз, сол сахна төрінде біз шыңдала түсеміз. Өмірде ащы да тәтті де болады, бірақ та құрметті ағайын жамағат ұмытпайық, ұрпақсыз бізде өмір бос дегім келеді. Әр шаңырақтарыңызда сыңғырлаған сәбидің дауысы естілсін. Рахмет, кереметі. Сіздерге алғыс білдіреміз бүгін уақыттарыңызды бөліп біздің хабарға келгендеріңізге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабар аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.